Хабарымыз жалғастырамыз. Павлодар қалалық мәслихатында 73-ші кезекті сессия отырысы өтті. Онда алдағы 3 жылдық бюджет жоспары құрастырылып, әлеуметтік қолдау шаралары талқыланды. Мәслихат сессиясында 2021-2023 жылдарға арналған Павлодар қалалық бюджеті талқыланды. Жоба қаладағы 3 жылдық негізгі әлеуметтік экономикалық дамудың бағыттарын жүзеге асыруды көздейді. Сонымен қатар ағымдағы жылдың 11 айында қалалық бюджеттік түсім 105,2% құрайды. Қаражат 75,934,8 миллион теңгеге жетті. Өткен жылмен салыстырғанда өсім байқалады. Одан бөлек мәслихат сессиясында дәрігерлерге, білім беру, әлеуметтік қолдау саласындағы қызметкерлерге 2021 жылға арналған әлеуметтік қолдау шаралары да бекітілді. Самал Қалиқызы, Ертіс ақпарат. Ақсу қаласының әкімі 11 айдың қорытындысы бойынша онлайн брифингте есеп берді. Жиында шаһардың әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы айтты. Қала басшысының айтуынша өндіріс көлемі артқан. Толығырақ келесі бейне материалда. Ақсу моно қалалар қатарына жатады, өйткені индустриялық аграрлық бағыттар бар өңір. Даму әлеуеті жоғары ірі қалада өнеркәсіп қарқынды дамыған. Шаһар басшысының айтуынша 11 айдың ішінде өндіріс көлемі артқан. Өңірдің өнеркәсіптік кәсіпорындары 393 миллиард теңгенің өнімін өндірді. 2020 жылдың қорытындысы бойынша өндірілген электроэнергиясының болжамды көлемі 102,4%, немесе 41 миллиард 700 миллион теңгені құрады. Салаларында да тұрақты динамика байқалады. Негізгі капиталға салынған инвестициялардың жалпы көлемі 13 миллиард теңгені құрады. Брифинг барысында білім саласы да қалыс қалмады. Жалпы Ақсу қаласына қарайтын ауылдық аймақтарда 26 мектеп бар. Қазір кейбірі штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Мектептің үші штаттық режимде оқиды. Ол Суаткөл, Спутник, Сальветка ауылдарында 79 бала. 15 ауылдық мектепте 962 оқушы 1-4 кезекші сыныптарда оқиды, ал 5-11 сынып аралығындағы 2437 оқушы қашықтықтан білім алуда. Қалалық 8 мектепте 1-11 сыныптарда сабақ қашықтықтан өткізіледі. Бұған қоса өңірде коронавируспен күрес үшін 98 медицина қызметкері тартылған. 2020 жылдың 1-ші желтоқсандағы жағдай бойынша шаһарда ана өлімі тіркелмеген. Сондай-ақ туберкулез ауруына шалдыққандар саны азайған. Гауһар Мұса, Ертіс ақпарат.